катарда келесі жылы әлем чемпионаты стадиондарына толық вакциналанған адамдар ғана кіре алады футболдан дүниежүзілік кубок 2022 жылдың қарашасында өтеді фифаның мәлімдеуінше матчтар кезінде стадиондар екпе алған фанаттарға толуы керек катар өз тұрғындары мен резиденттерін қазір Pfizer және Moderna вакциналарымен иммундап жатыр рейтердің дерегінше бүгінге дейін 2.8 миллион доза егілген бұл халықтың 51%-ға пайызға жуығы жеткілікті инъекция. ел үкіметінің басшысы мәлімдегендей катарда чемпионат өтетін стадиондардың көбінің құрылысы аяқталған